Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында биылғы жылдың үздік мұғалімі Ирина Строева жас мұғалімдерге шеберлік сағатын өткізді. Ол 23-ші орта мектептің математика пәні мұғалімі. Тәжірибелі ұстаз биыл қала мен облысты үздік шығып, республикалық кезеңде еліміздің үздік педагог 2017 атағын жеңіп алды. Биыл еліміз бойынша үздік педагог атағын Маңғыстауда 4 мұғалім иеленді. Сол мұғалімдер өз тәжірибелерін еңбек жолын енді бастаған жастармен бөлісті. Жас мамандар білім берудегі соңғы жаңалықтар таныстырылды. Сонымен қатар үздік болудың сырымен де бөлісті. Білім беру мен тәрбиесінде тәжірибесі мол білікті ұстаздар жас мамандардың қызығушылығына дән риза. Сегодня всем коллегам моей школы очень интересно. Мен жас мамандарға өз жетістігін туралы айттым. Оларда осы жетістікке жете алады. Ең бастысы балаға дұрыс білім мен тәрбие бере алуы керек. Мен алдыма жеңсем деп мақсат қоймадым, бірақ менің шәкірттерім үздік болды. Солар менің үздік атанымыма сеп болды деп ойлаймын.